Қазақстанда бензин жоқ, көлікке ең керек 92-нің өзі әлі жетіспейді. Тәуелсіздіктен бері қарай 1 миллиард 100 миллион тонна мұнай өндірген ел үшін шынымен масқара жағдай. Шөл далаға 100 миллион түп тал егіп тастаған әмірліктердей болмаса да, ескі көлікке мінген халықты толық қамтитын бір зауыт салатын уақыт өтті емес пе? Қазақстан тарқатылып кеткен парламентсіз бірнеше рет ың-шыңсыз өмір сүріп көрді, бірақ бензинсіз өткен 2 аптаның ішінде кезекке таласқандар бірін-бірі атып тастауға шақ қалды. Карточка құямыз, ақша құймаймыз. Енді қайтесіз? Енді қазір жерде гелиус бар, соған барып көрем. Қазір уже ошейін деп тұр. 92 тапшылығынан енді 80 мен 96-ны араластырып құйып жатырмыз. Ол бензин насосқа бәріне влиять етіп жатыр. 92 жоқ мысалы қазір. Талонмен беріледі. 92 жоқ, 80 құясын естейсің. Шынымен бензин неге жоқ? Көктеммен күз сайын қайталанатын созылмалы дертке айналған жылдағы тапшылық па? Әлде мұнай магнаттарының ақ үшін жасаған айласы ма? Немесе халықты ашындырып төңкеріске итермелегісі келетін саяси арандату ма? Осы сұраққа Қарабалин бір айдың ішінде бір рет министр, бір рет вице ретінде жауап беруіне тура келді. Авария на этих заводах и остановка произошла на фоне нашего традиционного плановой остановки на месяц Павлодарского завода. И это наложилось и друг на друга и привело к некоторым, значит, ухудшениям ситуации. Қарабалиннің сөзінде белгілі дәрежеде шындық бар. Өйткені Павлодардағы мұнай өңдеу зауыты 2017 жылға дейін жөнделеді. Сондықтан ол толық қуатымен өнім бере алмайды. Ал Ресейдің Ачинск зауытында 16 маусым күні жарылыс болып, соңы өрт құласып, 8 адам қайтыс болған. Содан бері Ресейдің монополияға қарсы федералды қызметі жанармай экспортына шектеу қойды. Себебі ондағы 1 тонна бензиннің көтерме бағасы осы маусым айында 575-тен 688 ақш долларына бірақ секірген. Яғни бұрын 1 литрді 105 теңге мөлшерінде сатса, қазір Ресей 125-тен сатады. Ал Қазақстан өзіне қажетті 92-ші бензиннің 3-тен 1 бөлігін Ресейдің Орынбор, Ор, Ачинск сияқты зауыттарынан сатып алатын. Сондықтан 128 деген баға тәуелсіздіктен бері шикізатқа байланған экономиканың уақытша ғана тапқан емі. Өңдеу зауыттары мен олардың қуатын арттырмай, шикізат экспортын малданудан бас тартпай, Қазақстандікі диетаны ертеңнен бастаймын деп өзін күнде алдай беретін сұлулардың күні. Әлеуметтік жағдайды түзеу үшін билік меніңше қазір қалай айтсам екен, радикалды қадамдарға бару керек. Радикалды. Не екенін айтайын. Егер де Қазақстанда мұнай болмаса, менің сөзім популизм болар еді. Қазақстанда 3 зауыт болмаса, менің сөзім популизм болар еді. Қазақстанда 50-70 миллион халық тұрып жатса, менің сөзім популизм болар еді. Ресейдегі қымбат баға қалып, қазмұнайгаз өнімдері маусым мен шілдеде небәрі 21 мың тонна тасып, 800 миллион ақш долларындай шығынға баттық дейді. 2 ай бойы Ресейден тасушы жалғыз оператор болған компанияның бұнысы рас болуы әбден мүмкін. Оған дейін жекеменшік Ресейден қанша келемін десе де еркеді. Енді аузы күйген үкімет Ресейден тасуға жеке секторға да қайтадан жол ашты. Бірақ ірі зауыттармен келісім шарт, тасымал мен кеденнен өте салу бір күннің шаруасы ма? Енді Қазақстандық үш зауытқа келсек, Атырау мен Шымкент өзіміздің, Павлодар Сібірдің мұнайын өңдейді көбінесе. Күнде үшеуі қосылғанда 5,5 мың тоннаға жуық 92 шығарады, яғни жылына 2 миллион тоннаға да жетпейді. Биыл мысалы 2,8 миллион тонна 92 тұтынсақ, соның 1,9-ын 3 зауыттан, қалған 900 мың тоннасын Ресейден алуымыз керек болған. Бірақ үкіметтің тек 578 мың тонна ғана алу жоспарында бар. Ал отандық 3 зауыттан жанармай бекеттері бензин тікелей ала алмайды. Ортада 30-ға жуық көтерме тасымалдаушылар бар. Бірақ олардың қалалар мен облыстардағы мұнай базаларына әкелген өнімдерін неге кені белгісіз әкімдіктер шекпен бөледі. Ал жанармай желілері шекті баға жағдайында
ең аз ақша табатын біз деп шырылдайды. Мысалы, бірінші жанармай қауымдастығы өкілдері 13 теңгеге қымбаттаған бағаның шамамен 2 теңгесі ғана өздерінде қалатын, сондықтан бағаның көтерілуіне еш мүдделі еместігін айтады. Мы настаиваем на том, что нужно зарегулировать оптовые цены, установить 30% маржу, сделать прозрачное распределение через акиматы, чтобы видели в интернет-ресурсах, было размещено, кому сколько выделено, сколько выделено заводу и сколько кому распределено. Сонымен жанармай саласының ірі жария ойыншаларының өзі бірнешеу. Олар үкімет пен жергілікті әкімдіктер, Қазақстан мен Ресей зауыттарының өзі, олардан тасымалдаушы 30-ға жуық көтерме операторлар, жанармай бекеттерінің желілері. Ал көзге көрінбейтін түрлі лоббимен айналысатын топтар мен тұлғаларды ешкім айта алмайды. Сондықтан үкімет ұйымдастыру қадағалауды реттемесе 2017 емес, одан кейін де бензин тапшылығын шешу қиын. Ал автомобильдер одағы көлігі бар қарапайым жұртқа уақ-уақ талон алып қоюға кеңес береді. Өйткені жекелеген мамандар жаңа жылдан кейін 92-145-ке көтерілуі мүмкін деп болжап отыр. Ұзақбай Қарабалин болса, бағаға қатысты ешбір уәде бере алмады. We'll be right back.